кемеңгер ақын, ұлы ойшыл Абай әлемін біз қаншалықты танып білдік. Қазақ поэзиясы мен мәдениетінің кешегісін бағамдай келе, болашағынан қандай үміт күтеміз? Абайдың ең ұлы құдіреті, Абайдың бойындағы қазақтың бүкіл кемшілік бар ғой. Түгел ел ойлайды, мың мені алысты деген Абай. Олай емес. Абайдың бойындағы мың кемшілікті айтып отыр. Бұл сұрақтардың жауабын іздеген белгілі жазушы, әдебиет пен өнер зерттеушісі, абайтанушы Төкен Ибрагимовтың келбеті.